Тұрған еді да. Енді мынаны действительно Құдай уақытысында вовремя жеткізді. Қазір жүрегі де жақсы, шайды ішеді. Қанша болды ішпей? Бір аптадан асты ғой. Бір апта болды. Бір күн ішті. Только чай ішіп жатыр ма? Бір апта, бір аптаның ішінде сондай болып, жақсы болып қалды. Чай мен паразит ішіп жатыр. Паразит ішіп жатыр. Енді иммунитет қосайын ба деп жатыр. Иә, иә, иә. Вообще слабый дейді да, иммунитет қосайын ба деп жатыр. Сердечный қосыңыз, иммунитет қосыңыз. Негізі қалатындай естік та. Ісігің кетті ма енді? Иә, ісігін бәрі сап болды ішкен заман. И уже үйге кіріп шығып жатыр, иә? Иә, өзі Өзі күнге жүр, шығамын дейді, жақсы уже. Негізі жатып қалған ба еді? Жатып қалған жоқ, ана жатып қалған еді да. Не еді, инсульт болды ма, не болды? Жоқ. Ол кісі 2 жылдан бері ауырады. Просто көз ауыратын, әшейін көзінен тамыр үзілген, көз ауыратын да ұстап соны, бірақ химияның дәрілерімен екі Мен жыл. оның бәрін ана не қылып жатырмын ғой. Қазір енді жақсы, кіріп шығып жатыр. Кіріп шығып өзі. Бір шай, бір паразиттің өзімен жақсы кіріп Жақсы, шығады. иә. Көріп Енді иммунитетті көтеріп, сол көтеретін ішкен ба дейді да. Мен Иә. мына